Бүгін Алматы облысының мамандандырылған ауданаралық сотында белгілі саясаткер Алтынбек Сәрсенбайұлын өлтіруге тапсырыс берді деп сотталған Ержан Өтембаевқа қатысты сот процесі басталды. Айта кету керек, соттың дауы ашық түрде өтіп, оған айыпталушы Өтембаевтың өзі де жеткізілді. Сотқа сондай-ақ барлық мемлекеттік және облыстық бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қатысуға мүмкіндік алды. Алайда жәбірленуші тарап жаңа қорғалушыларының іспен толық таныспағандығын алға тартып, сот ісін 27 қаңтарға дейін шегеруді өтінді. Бұл өте жауапты іс деп ойлаймын, себебі бұқаралық ақпарат құралдарының бәрі қатысып баға беруіне толықтай мүмкіншілік бар деп ойлаймын. Себебі біріншіден бұл процестің Талдықорғаннан қаскелеңге келуіне байланысты, бұл жерде жан жақты азаматтардың бәрі қатысып өздері куә болуына жол ашылды деп мен ойлаймын.